إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. مكة برغانا مرا Мәдине қаласына Алланың нұры жауға мұсылман баласына бас иіп сәжде қылды тәуетіп қалбасына Алланың нұры жауға мұсылман баласына сәжде қылдым тәуетіп қалбасына Алхамдулиллах ва кафа сумма салату ва саламу аля расулихи аль-мустафа ва баъд. Міне біздердің қажыларымыз Мединеде үш күн түнеп, Мединеде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның мешітінде намаз оқып, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өзімен сәлемдесіп, және сол жердегі зияратқа қылынатын, сол жерде тарихи мекендерді зиярат етіп, қажыларымыз міне бүгін Мекке қаласына келіп қоныстанды. Мекке қаласына міне әлхамдулилла гостиницамызға келіп қоныстанды. Және біздер ең бірінші бұл қажыларымызға қызмет қылып жатқанымызға, қажыларымызды осылай қарсы алып жатқанымызға өте қатты қуаныштымыз, өте қатты бақыттымыз. Қалай бақытты болмасқа, қалай қуанышқа кенелмеске. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям кімде-кімнің қабыл болатын қажылық істесе, кімде-кімнің аль-хаджул мабрур лейса лаху джазан илля аль-джанна, қабыл болған қажылықтың жәннаттан өзге сыйы жоқ десе, яғни бір адамға жәннатқа кіруге, жәннатқа баратын жолын жеңілдетуге біз көмектесіп, соларды сол баратын жолдарын жеңілдетуге қолымыздан келгенше өзіміздің үлесімізді қосып атсақ, қалайша біздер оған бақытты болмасқа, қалайша біздер оған қуанышқа кенелмеске. Бір адамға мына дүниеде бір үй берсең, бір адамға мына дүниеде бір кішкентай ғана бір жақсылық істесең, бір көңілің шаттанады, қуанады. Ол мына дүниенің жақсылығын істесең, мына дүниеде берілетін бір кішкентай ғана бір пайданы келтірсең, қуанады. Ал егер де сіздің жақсылығыңыз, сіздің жәрдеміңізбен бір адам жәннатқа кіретін болса, сіздің жақсылығыңызбен, сіздің жәрдеміңізбен бір адам анадан туылған кезде қалай пәк болса, солай пәктеніп шыға келетін болса, қалай қуанбасқа. Алла тағала қажыларымыздың бұл жердегі қылған құлшылықтарын қабыл етсін. Жалпы сүннет бойынша қажылыққа ниет қылған адам, я Раббым, мен қажылықты ниет еттім, бұл қажылықты маған жеңіл ет, және менен бұны қабыл ет деп дұға қылып ниет ету керек. Неге? Өйткені қажылықта түрлі-түрлі қиыншылықтарға, түрлі-түрлі бір машақаттарға кезігуі мүмкін. Сол үшін, сол нәрселердің болмау үшін алдын ала Алла тағаладан жеңілдік сұрап дұға қылу жақсырақ болады. Пайғамбарымызға салауаттар болсын. Иншалла Аллах тағаланың қалауымен міне қажылық сапарына келіп отырмыз. Иншалла біз бүгін міне Мәдинада болып, Мәдинада екі үш күн құлшылық ғибадатта болып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям салауаттар айтып, пайғамбарымызға сәлемдерін жеткізіп міне Мекке қаласына келіп отырмыз. Иншалла жыл сайын келетініміз, көріп жүрген Әл Марва компаниясымен келіп отырмыз. Мен айтатын, иншалла сол Әл Марвада қызмет қылатындарға Аллах тағала разы болсын. Аллах тағала сол ағаларымызға, бауырларымызға Аллах тағала құлшылық ибадатта шаршамауын, сол көпшілікке қызмет қылып жатқандарды Алладан деп Алланың рахметі жаусын деп айтамын. Иншалла міне Мекке қалаға келіп отырмыз. Негізгі нәрсеміз сол қажылық сапары, қажылығымызды Аллах тағала жеңіл өтуіне Аллах тағала